Ел тәуелсіздігінің 29 жылдығын Шалқар ауданы да кең көлемде атап өтті. Еңбектің үздік үлгісін көрсеткендер марапатталды. Еріктілер еңбек еленді. Кәсіпкерлер қоғам игілігіне қажет орталықтар ашты. Ендігіде ауыл шаруашылығы өнімдерінде өздері өңдемек. Аудан маңындағы ауылға байланыс барды, балаларды қуантып футбол алаңын салды. Аудандағы өзге де игі жұмыс туралы сюжеттен толығырақ. Шалқар қаласының маңындағы жылтыр ауылына жаңадан ұялы байланыс орнатылды. Ауылдықтар енді жан-жақпен емін-еркін хабар алса. Ал мерекеде әсіресе балалар мәз, ойын алаң ашылды. Өзге тұрғындар үшін де жақсы жаңалық. Мемлекеттен қолдау тапқан жас кәсіпкер шаштараз ашты. Есеп көрсеткішпенен. Соның біреуі жеңіп алған болса ауылдың азаматтары, байрақмақырларыңыз ашып жатыр сіздерге. Ауданда да 86 адам бар осындай грантта. Міне осының барлығы жетістік. Елдің қолдап атқаны мемлекет басшысының. Осы кәсіпкерлік дамытудағы. Осы игі істердің басында қашанда сіздер болыңыздар, көріңіздер, қызығын көріңіздер осылардың. Бұған дейін әлеуметтік байқаудан грант жеңіп алған Серпін жастар плюс Шалқар және Шалқар саясы қоғамдық бірлестігінің жетекшілері қала жастарының бос уақытын тиімді өткізуіне жағдай жасап, коворкинг орталығы мен Мерген садақ ату клубын ашты. Тағы бір кәсіпкер өз қаражатына етті қайта өңдеу цехын салды. 18,5 миллион теңгеге жабдықталған жаңа цехта енді 12 адам жұмыс істейді. Онда тұшпара, манты, тефтели, котлет және басқа ет өнімдері шығарылып, аудандағы және Ақтөбе қаласындағы сауда ұйымдарында сатылады. Фарш сейтін, месорубка, сосын стол, ауыдан бәрі алған зат. Ауданда сондай-ақ волонтер жылының жабылу кеші өтті. Өнегелі іспен еріктілер жолында тақырымында өткен шарада аудан әкімі белсенді жастарға өз лебізін айтып, жыл үздігі 2020 аталымы бойынша үздік волонтерлық топ, үздік волонтер атағымен ерікті жастарда марапаттады. Сонымен бірге жастарға қолдау білдірген азаматтарға жомарт жүрек төсбелгісін тақты. Қастерлі мереке күні еңбектің үздік үлгісін көрсеткендерге, індет кезінде жалаямай қызмет еткен бірқатар азаматтарға жыл адамы атағы берілді. Облыс аудан башыларының алғыс хаты табысталды. Қонысбек Терегұлы, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.